кезінде со 2000-ші жылдары білесіздер. Абу Ханифаға жеті хадис жеткен екен. Абу Ханифаға хадис жетпей қалған екен. О кісінің хадистерінен көр мен көбірақ біледі екенмін деген жігіттер де шықты Қазақстанда. Оны жасырудың қажеті жоқ. Мысалы, енді оны бояудың да қажеті жоқ, әдемілеп. Тіпті мысалы, масхаб ұстану, масхаб дегеніміз ол харам нәрсе, масхаб ұстанған адамның бәрі бидатшы деп шықты. Сонда енді ойлаңыз, мақыл имам Абу Ханифаны, имам Шафи, имам Ахмад, имам Маликті мақыл алып тастайық, масхаб басылары олар енді. Ал одан кейінгі ғалымдарды алыңызшы, одан кейінгі ғалымның бәрін алыңыз. Мысалы, масхаб ұстанған ғалымдар көпшілігі, әхлі сүннадағы көпшілігі, тәфсір ғылымын алыңыз, фиқ ғылымын алыңыз, жаңалды қай ғылымның саласын асаңыз да масхаб ұстанады. Тіпті Шейх Мухаммад ибн Абдул Вахабтың өзінің Дурарус Сания Аджуибатул Вахабия деген кітабы бар. О кітапты өз басым оқып шықтым. Соның 7-ші томдарында өзінің сұрақ қойған адамдарына ол кісі айтады: "Сендер ойламаңдар, мен масхабсызбын деп. Мен масхаб ұстанамын, масхабсыздыққа шақырмаймын" деген сөздері де бар. Яғни тіпті Мухаммад ибн Абдул Вахабтың өзі масхаб ұстанып, Ханбали масхабын ұстанамын деп айтады.